Құрметті азаматтар, құрметті ардагерлер, сіздердің барлығыңыз енді ардагер деп айтқанымыз дұрыс болар, өйткені қаншама өмір бойы еңбек етіп, халқымызға, елімізге, ұлтымызға қызмет жасап, қазір енді құрметті зейнет жасында мынандай мемлекеттің қамқорлығын көріп отырсыздар. Жалпы көп елде бұндай орталықтар жоқ. Соған біз енді кейде үкіметке ренжіп жатамыз. Анау жоқ, мынау жоқ деп, шын мәнінде бізде мынау үлкен кісілерге, зейнеткерлерге, ардагерлерге, оның ішінде балаларға, кішкентай балаларға қамқорлық көрсету шын мәнінде өте жоғары. Алдағы уақытта одан да жақсы бола береді деген сенім бар. Көріп отырсыздар, осындай орталық бізде Астанада 6 жерде бар. Біз 3 жерде болдық, жақсы әңгімелер болды. Сондықтан сіздермен де бүгін сондай бір салиқалы сұхбат болады деп ойлаймын. Менің аты жөнім Әділхан Төлегенұлы Дүйсебек. Мен көп жылдар осы қазір оқу ағарту министрлігі дейді ғой. Бұрын білім және ғылым министрлігі болған. Сораға қарасы Алтынсарин атындағы ұлттық білім академиясы бар. Білім мазмұн сараптау орталығы бар. Сол жерлерде басшылық қызметте болғам. Осы білім саласындағы өздеріңіз сияқты ардагер болып есептелінемін. Құрмет орденінің иегері. Енді мемлекет өзі жұмыс жасап, адал қызмет жасаған кісілерге өзінің шын мәнінде алғысын айтатынына көзім жетті. Себебі осы былтырғы жылы қазан айының 25-інде осындай мәртебелі атаққа ие болдым. Өте үлкен өзім мақтан етемін. Ал енді білім саласында қызмет ете жүріп, қазір енді елімізде болып жатқан үлкен өзгерістерге бейжай қарамай, өзіміздің ой пікірімізді айтып, сіздермен бөлісу ол біздің парызымыз деп санаймын. Барлығыңызда да енді осы елдің дамуына, мемлекетіміздің дамуына, мемлекетіміздегі елде бейбітшілік болып, тату-тәтті өмір сүруімізге деген бір ынта ықылас, соған тілектестік бәрімізде де бар деп ойлаймын. Дамығанын бәрімізде қалаймыз. Ал енді мемлекет даму үшін мемлекеттің негізгі үлкен ата заңы болу керек, ол бәріңізге белгілі, ол конституция. Ата заң деп айтамыз, қазақша конституция. Бұл биылғы жылы үлкен өзгеріске ұшыраған білесіздер. Жалпы конституция өзгерсе, мемлекетте кәдімгідей үлкен өзгерістер болады деп күтуіміз қажет. Себебі ол басты заң. Конституция қабылданғаннан кейін сондағы өзгерістерге байланысты басқа заңнамалық актілер шығады. Көп заңдарға өзгеріс енгізіледі. Соған қарай міне Құдай қаласа 23 күні референдум болады, референдуммен сайлау болады. Сол жерде жаңа құрылтай парламент сайланады, депутаттарымыз сайланады. Олар сол заңды жетілдіру жұмыстарымен айналысатын болады. Жалпы кейде депутаттарға неге өйтпедің, неге бүйтпедің деп айтып атамыз ғой. Мен ешкімді де қорғағым келіп тұрған жоқ. Бірақ депутаттардың ең басты міндеті ол заң шығару. Кәдімгі парламент төрінде отырып заң шығару, ол жерге әрине заңды білетін, заңды сол елдің мүддесіне қарай, мынау елді дамыту мүдделеріне, бағыттарына қарай заңды өзгертетін адамдар керек бізге. Сол заң өзгергеннен кейін барлық қағидалар, тәртіптер өзгереді деп ойлаймын. Сондықтан биылғы жылғы мынау қабылданған конституция 1 шілдеден бастап күшіне енген конституцияның басты кейбір қағидаларын айтып өту қажет шығар деп ойлаймын. Басында көмектесіп тұрасыз ба? Енді қарап отырсаңыздар, осы конституцияның не үшін өзгерді, ол неменеге керек еді, референдум неге өткіздік деген әңгімелер болды. Оны бәріміз де айттық, бәріміз де ойландық. Көп елдердің конституциялары көп өзгермейді деген әңгімелерді айтып атамыз. Ал енді біздің еліміз жас мемлекет болғандықтан даму кезеңдерінен өтіп жатыр. 30 жылдық кезеңіне өттік. Оған көп өкпеміз, ренішіміз бар білесіздер. Анау дұрыс болмады, мынау дұрыс болмады деген ол рас шынында да. Енді жаңа өзгерістерге көшу үшін біз конституцияны өзгертуіміз қажет болды. Жаңа қағидаларды, жаңа ұстанымдарды іске асыруымыз керек. Бұрынғы қағидалармен, бұрынғы заңдармен жүре берсек, біз көп өзгеріске қол жеткізе алмауымыз мүмкін. Сондықтан конституцияға кәдімгідей өзгеріс енгізілді.
соның бірнешеуін ататын болсақ, мынау преамбула деген, яғни Конституцияның кіріспесі ғой енді. Бұл кіріспеде қарап отырсаңыздар, өздеріңіз оқыңыздаршы, мен соны бәрі оқып, сіздерге бір оқушыға оқығандай болмай қайын, қарасаңыздар өте маңызды сөздер жазылды. Әрбір сөзі, әрбір нүкте түрінде мән мағына бар. Бұл преамбулаға қатты назар аударылды, себебі біз өзіміздің мемлекетіміздің 1000 жылдық тарихы бар екені, оның байырғы қазақ жерінде орналасқандығын, яғни басқа ұлттарға, басқа ұлт этнос өкілдеріне біз айтып отырмыз. Біз байырғы қазақ жерінде отырмыз деген сөз. Дұрыс қой. Оны бәрі білу керек, қай жерде отқанын. Шаңыраққа қара дейді ғой. Сол саясат қой. Көрдіңіздер ме? Ұлы дала өркениеті деген, ол шын мәнінде осы уақытқа дейін көшпенділерді, ол ана артта қалып қалған көшіп қонып жүрген ештеңе білмейтін. Шын мәнінде ұлы дала өркениеті, мынау ежелгі түркі мәдениеті деген көшпенділер мәдениеті қазір мойындалып отыр. Өте жоғары дамыған цивилизация болған кезінде. Түркі мәдениеті, сол цивилизацияны, сол өркениетті біз жалғастырып келе жатқан елміз, ұлтпыз, халықпыз деген ол да мына жерде жазылып тұр. Яғни біздің тарихымыз өте терең. Білесіздер, өткенде мемлекет басшысының өзі, мына біз Жошыхан ұлысының мұрагеріміз деген үлкен баяндама жасады. Солай емес па? Әлем шулады. Ол да біздің осы үлкен көшпенділер өркениетінің әлем мойындаған мынау Алтын Орданың мұрагері екендігіміз мемлекеттік деңгейде бірінші рет айтылды. Бұл да үлкен өзгеріс. Ол да осы арадан шығып жатыр. Ары қарай енді мына ынтымақ деген, ең бастысы азаматтардың құқығы мен бостандықтарын сақтау деген қағида мынарада қызыл әріппен жазылды, астына сызылып. Содан кейін білім, ғылым деген нәрсеге өте қатты назар аударылды. Біз енді тарихты айтып мақтанамыз. Біз ондай батыр болғанбыз, ақын болғанбыз, жауынгер болғанбыз, сонша елді, сонша жерді алдық деген. Ал енді сөйтіп мақтан қарап отыратын болсақ, даму қайда қалады? Сондықтан ала дамудың жалғыз құралы ол білім, ғылым, инновация, яғни оны бір сөзбен айтқанда адами капитал. Сол адами капитал бірінші рет Конституцияда ол Қазақстанның стратегиялық бағдары деп айтылды. Адами капитал деген сөз. Адами капитал деген ол бір сөзбен айтқанда білім, ғылым, инновация. Оған көп нәрсе кіреді. Ал енді өкінішке орай, мен енді білім саласында қызмет жасағаннан кейін білем, осы уақытқа дейін біздің білім беру саласын дамытуға өте аз қаржы бөлініп келді. Мемлекеттік жоғары деңгейде айтылады, біздің білім дамыту үлкен мемлекеттің жаңа саясаты деген әңгімелер айтылып келді. Бірақ сол білімге бөлінетін, ішкі жалпы өнімнен бөлінетін қаржыны қарасаңыз, ол бізде өте аз болған. Мына жалпы білім беру жүйесі, орта білім беру жүйесі тұрақты, яғни бір дұрыс даму үшін, өзінің деңгейінен түсіп кетпеу үшін құрғанда 3-4% болу керек ішкі жалпы өнімнен. Ал бізде 2-3-тен артпаған. Яғни 2 есе аз. Ал енді мықты дамыған елдер, мынау Кореяны білесіздер, Исландия деген елдер, Жаңа Зеландия деген елдер бар. Жалпы Европаның елдері, олар 5-6, тіптен 7-8%-ға дейін күшті ішкі жалпы өнімнің сондай процентін білімге бөліп отырған. Соның арқасында, мысалы, өте мықты білімі арқасында дамып кеткен елдерді бәріміз білеміз. Жапония сияқты, Корея сияқты, Финляндия сияқты елдерді. Ал енді бізде 2-3% деген өте аз болып келген. Қазір білесіздер, соңғы 4-5 жыл деп айтайық, мұғалімдердің жағдайының қалай жақсарғанын білесіздер ол. Оның мойындау керек. Ал енді мұғалімдер, бізде қанша мұғалім бар? 400 мың мұғалім болатын болса, соның бәрінің айлығын 2 есе өсіру деген, оған қанша қаржы керек? Сол қаржыны тауып, мемлекет қазір мұғалімдерге жақсы айлық беріп отыр. Мына мен өзі 12 жыл мектеп директоры болғам, өте қиын кезде жұмыс істедім. Айлықты көбейтпек түгіл, айлығымызды сол қиын тебен айлығымызды аламай жүрген кездеріміз көп болды. Қазір мұғалімдер бір күн кешікпей айлықтары, жазда 60 күн olғанда 1 миллион, 2 миллионға дейін алатындар бар. Одан да көп алатын мүмкін. Сөйтіп, қазір жазда елдің бәрі байқайсыздар ма? Қыдырып,
курортқа барып, мұғалімдердің бәрі самолетпен ұшып, ешқандай көлікке қазір өзі билет таппайсың. Себебі жазда мұғалімдеріміз әрі-бері қыдырады. Сондықтан осындай жақсы өзгерістер болып жатыр. Ол білім, ғылым, инновацияны дамытуға жасалып жатқан қадам деп айтуға болады. Ғылымға да сол сияқты жақсы көңіл бөлініп жатыр, бірақ ғылыммен де айналысқан адам есебінде оны да мен сын көзбен айтамын. Бізге қаржы бөлінеді, көп қаржы бөлінеді, бірақ сол қаржыны дұрыс пайдалану, бір теориялық жұмыстар көп жүргізіледі, ал оны практикаға енгізілмейді, яғни пайдасы жоқ. Ақшаны освоить етеміз, игереміз, оның нақты нәтижесін табу көбінде ғылымда жоқ. Сондықтан да ғылым академиясын президент қайтадан құрды, президент жанындағы академия деп, себебі осы уақытқа дейін болған академия жөнді нәтижелі жұмыс атқара алмады. Себебі президенттің бақылауында болған жоқ. Қазір сол президенттің жанындағы академияның досы Ақылбек Күрішбаев деген бірге жұмыс істеген менің досым, шын мәнінде жақсы жұмыстар жасалып жатыр. Міне осындай нәрселерді айту керек. Енді бірлік, бейбітшілік нәрселер бәрімізге түсінікті. Құдайға мың-да шүкір, біздің еліміз осы уақытқа дейін мынандай үлкен апат соғыстардан, басқа жерлердің барлығында болған соғыстардан аман есен келе жатырмыз. Солай ғой. Тек өкінішке орай қаңтар оқиғасы біздің елімізге қатты нұсқан келтірді, беделімізге. Оның себептерін көп адам әлі түсінбейміз, мен де түсінбеймін, не болды, қалай болды. Ол дәл қазір ашық айтып, оны бір әңгіме қылатындай онша көп шамамыз жетпейді. Ол үлкен бір масштабтағы бір оқиға болды. Сондықтан осындай нәрсе енді болмасын дейміз. Ал енді жалпы басқа елдермен соғысып, қақтығысып, мен Тәжікстанда болғам. Сол кезде сол академияның президенті Ирина Холовна деген президент сол кісі айтып берген, енді оны жайлап сыбырлап айтады. Сонда мына Тәжікстанда таудың арғы беті мен бергі бетінде тұратын тәжіктер бір-бірімен қырылысып соғысқан ғой, азаматтық соғыс болған. Ол қайдан болған, неден болған, әйтеу басталған жаңағы бір-бірімен ұру тайпа арасындағы қырылыс болып, тіптен өте ауыр оқиғалар болған, бірін-бірін қырған, жай тәжіктердің өзі. Құдайға мың-тәуба шүкір, бізде ондай болған жоқ. Хотя біз батыс, шығыс деп әлгі ұруларға бөлініп жатамыз, оның бәрі жай әңгіме былай қарағанда. Ал енді басқа мемлекеттің барлығымен біздің саясатымыз өте жақсы, дұрыс, не бір алпауыт елдермен жақсы саясат жүргізіп отырмыз. Сондықтан осыған енді біз қуануымыз керек деп ойлаймын. Енді Конституциядағы ең басты мәселеге назар аударғым келеді. Бүгінгі әңгімеміздің тақырыбы осыған байланысты, ол мынау адам құндылығы деген нәрсе. Бұрын мына жерде, мынау бірінші бапта өзгеріс болды. Бір қарағанда көп адам оны байқамай қалды. Адам, оның өмірі, құқықтары мен бостандықтары мемлекеттің ең жоғарғы құндылықтары деп жазылып тұр ғой, Бұрын тура осы сөз болған, тек мына сөз өзгерді. Бұрын ол кезде қазынасы болып жазылған болатын. Қазір құндылыққа айналды адам. Мен ылғи мақтанып айтамын, мен Ұлттық құндылықтар академиясының төрағасы, біз 2 жыл бұрын осы мәселені көтеріп, ғалымдар бар, үлкен кісілер, осы адамды құндылық деп атайық. Қазына деген түсініксіз, құндылық деп. Ең басты мемлекеттің құндылығы ол адам, адамның өмірі, денсаулығы, қауіпсіздігі, оның ар-ожданын сақтау, намысына тимеу деген нәрселер өте маңызды мемлекет үшін. Солай ғой. Себебі мемлекетті мемлекет қылып отқан өзіміз сияқты қарапайым адамдар. Ал енді оның құқығы сақталмайтын болса, құқығы тапталып отса, оның өміріне ешкім назар аудармайтын болса, медицина дамымаса, осындай жағдайлар жасалмаса, адамның көңіл күйі болмайды, ол еш уақытта өзінің еліне қызмет жасамайды. Ахмет Байтұрсыновтың сөзі бар. Ерім дейтін ел болмаса, елім дейтін ер қайдан шығады деген. Анық айтылған сөз шынында да. Сондықтан біз бірінші ел, ерім деп азаматтарды бағалай білуіміз керек, оны құндылық деп бағалауымыз керек, оның өмірін, оның денсаулығын, оның көңіл күйін бәрін қарауымыз керек. Сол кезде ол адам елге қызмет етеді. Міне, осы бірінші қағидадағы, бірінші баптағы үлкен өзгеріс осы. Көрдіңіз бе? Сондықтан біз көп нәрсеге осы кейде байқамай қаламыз. Сондықтан бұл осы мәселеден көп жаңа өзгерістер шығады.
Енді осы заң мен тәртіпке бірте-бірте келе жатырмыз. Осы бір ғана нәрсені айтатын болсақ, адамның өмірі, денсаулығы дейтін болсақ, біздің елімізде не болып жатыр? Соған жайлап қарайтын болсақ, маған мына жерде түк көрінбейді. Бірінші, адамның өмірі не нәрсеге байланысты? Қауіпсіздік сақтау қажет қой, солай емес пе? Біз өзіміз қауіпсіздік сақтауымыз керек. Шын мәнінде бұрын осы, мен енді көп жыл Алматыда тұрдым. Астанаға келгенде бірден бұлай айырмашылықты байқайтын адамдар жасыл светофорға ғана өтеді, жасыл шамға. Қызыл болса тұрады. Көп жерде білесіздер, қызыл болсын, жасыл болсын, адамдар өтіп кете беретін. Тіптен элементар нәрсе, сол жерде де сол жол көлік ережесі бұзылғаннан кейін талай адам соның кесірінен мерт болып кететін жағдайлар болады. Кішкентай балаларға да үйретеді. Қазір бізде кәдімгідей осы мәдениетке үйрендік. Әсіресе Астанада өте жақсы тәртіп. Хотя жол көлік оқиғалары Астанада да болып жатады. Адам таңғалады кейде, мысалы түнде. Сондықтан мынау бірінші жол көлік оқиғалары өте маңызды. Осы жағдайда біз заң мен тәртіпті қатайтуымыз керек. Ол неге байланысты? Қараңыздар, 25 жылдың алғашқы 6 айында 15.698 сондай оқиға тіркелген. Мұнша адам, 22 мыңнан астам адам зардап шеккен, 955 адам өлген. Жарты жылда, енді 2-ге көбейтіңіз, 1 жылда қанша болады? 2 мыңға таяу болады. 2 мыңға таяу адам жайдан жай жол көлік апатынан өліп қалған. Ол біреудің баласы, біреудің анасы, біреудің атасы, біреудің жаңағы күйеуі деген сияқты әйелі. Міне қандай. Ал енді осыған кім кінәлі? Осыған кім кінәлі? Өзіміз кінәлі. Солай емес пе? Біз егер жүргізуші есебінде тәртіп сақтасақ, жол жаңағы ережесін бұзбасақ, қалай болса солай жүрмесек, бір-бірімізді қуаламасақ, жаңағы жылдамдық ережесін сақтасақ, машинамызды дұрыстап алып жүрсек, арақ ішпесек, рөлде жүріп. Ондай болмаса, сол сияқты адамдарда қауіпсіздікті сақтаса, бәрі дұрыс болған болар еді. Әрине, оның басқа да факторлары бар. Жол дұрыс болу керек, көлік жаңа болу керек деген сияқты. Праваны сатып алмау керек. Көрдіңіз бе, осының барлығы тәртіпсіздіктің кесірінен болып жатқан нәрселер. Осыны біз реттейтін болсақ, өзімізге жауапкершілік алатын болсақ, онда мен енді өмір бақи көлік жүргізіп келе жатырмын. Құдайға шүкір, бір рет қана менің машинаның арт жағынан 2 рет болды, бір көлік соқты. Енді ешкім зардап шеккен жоқ. Бірақ өзім сонда байқадым, ана қатты соққанда мына мойным сынып кете жаздады, омыртқам. Жаман нәрсе екен. Бірінші рет соған түстім. Еш уақытта мен біреудің машинасына барып соғып немесе бір авария жасаған адам емес. Қанша жыл? Мысалы, көлік жүргізіп жатқан Алматыда мысалы 2 миллион халқы бар. Өте ояқты машина айдау қиын. Сондықтан тәртіп сақтап, ережені сақтасақ, біздің адамның өмірі, денсаулығы сақталады. Осы бірінші мына адамның өмірі деген осы көзімізге байланысты екен. Келесіне қоғамдық тәртіпті бұзушылық, қылмыс жасау, тәртіпсіздік мәселесі. Қазір Құдайға шүкір, мынау бұрын болған тонау, қарақшылық, адамды адам ұру, қастандық жасау, жаңағы ондай нәрселер кәдімгідей азайды. Оны өздеріңіз де байқап отқан шығарсыз. Бұрын тіптен қалаларда көшеде жүру мүмкін болмайды. Әйтеу біреуге тиісіп, жаңағы ақшасын тонап, неше түрлі сондай болып жататын, ол азайды. Бірақ кісі өлтіру фактілері де азайған кәдімгідей. Оны өзімізде байқап отқан шығармыз. Не дегенмен мәдениет өсті, тәртіп қатайып жатыр, камера бар. Камераға ренжудің қажеті жоқ. Әзірге бізге ол қажет. Өздеріңіз де білесіздер, бір нәрсеге ұшырап, бір нәрсеңіз жоғалса, камера деп іздейміз ғой. Кейде айтамын, камераны немене қойып жатыр. Басқа амал жоқ. Камераның арқасында біраз кәдімгідей өзгеріп жатыр. Бірақ қылмыстың басқа түрлері көбейіп кетіп отыр. Ол қандай қылмыс? Ол кибер алаяқтық деген шықты. Кибер алаяқтық. Біз осы жобаны жүргізгенде парламент мәжілісінің депутаты Мұрат Абенов мырза көп адамдармен кездесу өткізді. Ол кісі кибер алаяқтардың алдауына түскен адамдармен осылай кездесу өткізді. Ана кісілер келіп, басқа облыстардан келді. Адамның жаны ашитындай. Бір отбасына 3 жаңағы кредиттеліп тастаған. Ол өзі бармаған банкке. Білмейді. Алдында барып банктен кредит сұраған. Ой, сіздің айлығыңыз түкке жарамайды, кредит сізге болмайды деп қайтарып жүрген.
Бірақ оның құжатын бәрін қарастырған. Bir күні қараса, bir күні 3 кредит мойнына іліп жүрген. Оның қалай құтылатынын білмейді. Яғни ол өзі қол қоймаған, заявление жазбаған, жаңағы онлайн деген сол ғой, кибер деген сөз, мынау цифрлық технология арқылы адамдардың обалына қалып, түгел бір әулетімен кредитке кіріп кеткендер бар. Бірін үгіттеп, сен ойбана кредит, тіптен олар айтады, кредитке жауап берем дейді екен. Сол адаммен сөйлеседі, сосын мәліметтерін береді, жаңағы кредитің жауап берем, бәрін қатырам дейді, алдайды. Мәліметтерін алады, оның үстіне одан сайын кредитке кіргізіп жібереді екен. Толып жатқан сондай адамдарды көрдік, мемлекет көмектесе алмайды. Себебі ол өз еркімен барып, өз жаңағы еркімен емес, ол жерде өзінің енді сауатсыздық деп айтуға болады, цифрлық сауатсыздық немесе жаңағы медиа сауатсыздық дейміз, қаржылық сауатсыздық дейміз. Соның кесірінен қақпанға бір алдауға түсіп қалғандар бар. Кредитін жауап берем дегенге алданған. Қалай жауап береді ол? Оған қызығып кеткен. Немесе саған өте аз пайызбен кредит оформить етіп берем деген, соған қызығып бүкіл үйшімен кіріп кеткен. Міне осындай алаяқтарға жем болып атқан адамдар өте көбейіп кетті, өкінішке орай. Мемлекетте көбейіп, полиция, себебі сіз өз еркіңізбен барып, жаңағы кірдіңіз, жеке адаммен қарым-қатынас жасадыңыз. Сондықтан осындай мәселені доғару үшін қазір мына цифрлық қауіпсіздік деген бар, бізде цифрлық сауаттылық болу керек. Осы мәселе қазір үлкен, мына Конституцияда да ол жазылды. Осының сақтану, жаңағы заңдарға өзгеріс енгізіледі, сол бойынша адамдарды біз осыдан сақтауымыз керек. Енді техногендік апаттар деген ол завод, фабрикаларда болатын, жер астындағы шахтының жарылып кететіні, үлкен жаңағы транспорттарда, транспорт емес, өндіріс орындарында болатын, Құдайға шүкір азайып жатыр. Қазір барлық жерде тексеру, тәртіп, мына инфраструктура, яғни құрылғылар жаңартылып жатыр. Білесіздер, әсіресе Қарағандыда өте көп болды. Қаншама отбасының асыраушылары кетіп қалып жатыр. Жарылып кетеді, қазандықтар жарылып кетеді, анау тетістерде болды. Қазір сол бойынша үлкен өзгерістер енгізіліп, соның арқасында кәдімгідей статистикада көріп отырсыздар, 18%-ға азайған дейді. Соңғы отбасылық зорлық-зомбылық. Бұл біздің отбасымызда болып отқан жағдай. Ешкім барып, полиция күнде сіздің отбасыңызды күзетіп тұрмайды ғой. Аман-есен, тату-тәтті өмір сүріп жатсыздар ма, жоқ бір-біріңізбен төбелесіп жатсыз ба деген. Ол таза біздің өзіміздің отбасылық, қалай құрамыз, қалай бала-шағамызбен қарым-қатынас жасаймыз, күйеуімен, әйелімен қарым-қатынас жасайды. Осы мәдениет бізде әзір әлсіз болып жатыр, қызық болғанда көбейіп жатыр. Себебі түсініксіз. Жағдайымыз жаман емес, жақсарып жатқан сияқты. Әр үйде 2 машинеден құрғанда. Үйлері бар, қиналып жатқан адамдар да бар, бірақ жалпы сондай тенденция бар. Бірақ осы көп. Шамасы оның себебін зерттейтін болсақ, тағы да сол жаңағы кредитке кіріп кету деген нәрселер бар ғой. Сол бір-бірін алдайды, әйел мен күйеуінің арасында осындай жанжал болды, осының кесірінен. Екінші фактор мен ойлаймын, ол арақ ішу. Әлі қоймай жатырмыз. Мынау көрші елден келген жаман індет, соны үйреніп алғанбыз. Соның кесірінен неше түрлі, небір тамаша азаматтар қор болып, отбасымен ажырасып, сондай жалпы ажырасу фактісі өте көп. 27-5% ажырасып кетеді екен. Яғни 3 отбасының біреуі ажырасып кетіп отыр. Біз мүмкін байқаймаймыз, бірақ өте көп. Әсіресе жастардың арасында, сосын мынау отбасына жауапкершілік, ертең ол балаң не болады, қызың не болады, оны қарап атқан жоқ. Бір ашу эмоциямен отбасын тастап ажырасып кеткен. Міне осындай нәрселер біздің адамның өміріне, денсаулығына зиян келтіріп атқан нәрселер, бірақ бір қарап отырсақ, бәрі біздің өзімізге байланысты. Солай емес пе? Ораға мемлекет не істей алады? Отбасыңызға барып қарай алмайды. Жолда жүріп баратқан адамдың бәрін қарай алмайды. Жаңа техногендік апаттар, әрине ол жерде қауіпсіздік ережелерін сақтау, оборудованиелерін бәрін жаңарту керек, адамдарды оқыту керек деген сияқты сондай нәрселерге мемлекет жауап береді. Бірақ көп нәрсе біз өз. Міне тәртіп деген, заңды сақтау дегеннің бір фактілерін сіздерге келтіріп отқан. Енді жалпы Конституцияда қандай мындай нелері бар, қағидалар, ол жаңа заң мен сот алдындағы теңдік деген, яғни заң бәрімізге ортақ болу керек. Бәрі ол министр бола ма,
ол қарапайым адам бола ма, жұмысшы бола ма, бәріне бірдей болу керек. Оған сіздер әрине сенбейсіздер, мына кісі не айтып тұр деп айтатын боласыздар. Заң әркімге әртүрлі, заңда белшесінен басып жүрген адамдар бар деп айта аламыз ғой, иә? Ондайлар да бар, сөз жоқ. Бірақ мен өзім мысалы сенем, бірте-бірте қазір дұрысталып келе жатыр. Қазір мемлекеттік органдардағы мына министрлікте отырған адамдардың біз ойлаймыз ғой, министр болып шіреніп отыр, ана министрлікте жұмыс істейтіндер көп айлық алады, рахаттанып отыр, бәрі ананы шешіп отыр, мынаны шешіп отыр. Ондай да бар шығар, бірақ мен өзім білетінім, өте ауыр жұмыс істеп жатыр олар. Таңертеңнен кешке дейін қозғалмай компьютерде отырады, түнгі кейде 10-ға дейін жұмыс істейді, сенбі күні жұмыс істейді, бір қағаз дұрыс болмай қалса оған қатты жауап береді. Мысалы, бір кісіден арыз шағым түсетін болса, оны міндетті түрде жауап беру керек, оған сапалы жауап беру керек. Сондай жұмыстар өте көп. Нормативті құжаттар, жаңағы заңнамалық актілер дайындау керек, оның жауапкершілігі өте жоғары. Сол жерде қате кететін болса, ол адам, яғни министрліктегі аппаратында жұмыс істейтін адамдардың жұмысы өте ауыр. Ол ана күннің астында қара жұмыс істеп жүрген жоқ, бірақ ол кісілердің де тіптен әлгі туған туысқанмен қарым-қатынас жасауға уақыттары жоқ олардың. Себебі ылғи жұмыста отырады. Сондықтан оларға да тәртіп, оларға да талап өте жоғары. Енді және ол жерде де енді талай министр, талай вице-министр сотталып кетті ғой, білесіздер. Яғни заңмен тәртіп жұмыс істеп жатыр. Жаңағыдай жеке бостандығымен адамның жеке өмірін, ар-ожданын сақтау, қалай болса оған сөйлеп, қалай болса оскорбление жасауға болмайды, ол үшін жауап береді, боқтауға болмайды, оның жеке өміріне қол сұғуға болмайды деген қағидалар күшейтілуі. Ар-намыс пен қадір-қасиеттің ол да сол сияқты. Өмір сүру құқығы, жаңа мен оны айтып өттім, адамның өмірін сақтау мемлекет өзінің мойнына алып жатыр. Қазір сол конституцияға енгізілді. Адамның өмір қауіпсіздігіне мемлекет жауапкершілікті өзіне міндеттейді деген қағидалар бар. Кінәсіздік презумпциясы түсінікті, ол соттың терминологиясы, яғни жайдан-жай апарып, көшеден ұстап апарып, адамды мынау қылмыскер деп отырғыза салуға болмайды. Ондай да болып жатқан жағдайлар бар. Ал енді қорғансыздың күні құрсын дегендей, бірақ жалпы заң бойынша ол сотпен дәлелденбей, ол адамның ешқандай құқығы бұзылмау керек, адвокаты болу керек, қалыпты өмір сүру керек, оған жағдай жасалу керек. Білесіздер ғой, шетелдегі түрмелер тіптен біздің кейбір курорттық орындар сияқты олар отыра береді екен. Бірақ адамды бостандығын шектейді. Оған бірақ денсаулығына зиян келтірмейді, оны ұрып соқпайды. Ол жаңағыдай презумпция деген, яғни адамның өмір қауіпсіздігі ол бұзылмау керек еш уақытта. Ол өзінің жаңағы наказаниясын, бостандығын шектеу арқылы ғана. Сөз ар-ождан, жеке өмір бостандығы. Осының барлығы қарап отырсыздар, мына қағиданың барлығы да не нәрсе жаңағы ол тек адамның жеке өмірі туралы нәрселер. Енді әлеуметтік экономикалық және саяси құқықтар бұл жерде де конституцияда жазылған еңбек, отбасы, білім алу құқығы, жекеменшік, бұның барлығы бұрыннан бар. Бірақ мен мына отбасы туралы 30-шы бап бар, сол туралы кішкентай тоқталғым келеді. 30-шы бапта мынандай өзгерістер енгізілді. Отбасы, яғни семья дейміз, отбасы ол еркек пен әйелдің арасындағы тең құқылы және өз еркімен және заңмен, мемлекетпен мойындалған жанұя деп айтылған. Яғни екеуінің одағы дейді. Сол жерде өте маңызды сөз бар. Еркек пен әйел деп әдейі жазылды, бұрын болмаған. Неге жазылды білесіздер ме? Еркек пен әйел деп. Себебі қазір әлемдік тенденцияда бар. Біз оны Құдайға шүкір көп білмейміз. Еркек пен еркек, әйел мен әйел отбасын құрып атқан жағдайлар көбейіп кетті. Бізге ол түсініксіз. Бізге ол сұмдық сияқты көрінеді. Ал енді олар, мен өзімде көргем, шетелде сүйісіп отқан еркек пен еркек, қыз бен қызды көресің. Адам шошиды. Көшеде отырып, скамейкада отырып, бір-бірімен сүйісіп отырады. Ал енді ар жағы да белгілі ғой, сүйіскеннен кейін. Сондықтан қазір біздің ұлттық өзіміздің
болмысымыз бойынша ондай нәрсе бізге болмайды, ол заңмен мойындалмайды, мемлекет оны мойындамайды, оны тіркемейді. Еркек пен әйел ғана отбасын құра алады деген қағида бірінші рет енгізілді. Екінші енгізілгені ол енді тең құқылығы деген ол дұрыс. Ал енді екінші енгізілген мынау ата-аналар балаларының өмірі, денсаулығы және жалпы дұрыс даму үшін жауап береді деген қағида күшейтілді. Себебі көп ата-аналарда қазір пайда болды. Ата-аналар мектеп бар ғой, мектеп жауап береді, мұғалім жауап береді, не бітіріп жатыр, айлық алып жатыр ғой деген әңгімелер айтылады. Солай ғой, білесіздер. Ал енді сөйтіп баласының тәрбиесіне немқұрайлы қалайтын ата-аналар көбейіп кетті. Бәрі ақша табу керек, сауда жасау керек. Баласы не болып жүр, кіммен жүр, қайда жүр, не істеп жатыр, көп назар аудармайтын ата-аналар. Сондықтан Конституцияның бабымен оған ертең заң шығады. Осы баласының өмір қауіпсіздігіне, тәрбиесіне жауап береді деген. Керісінше тағы бір бап енгізілді, ол мынау кәмелетке толған балалары өзінің қарт ата-аналарына қамқорлық жасайды деген қағида енгізілді. Бұрында әке-шешесі мынау басқа халықтарда бар, өзі өсіп алады, әке-шесін тастап кетіп қалады, оны бір қиыр шетке ана кісі не болып жатқанын білмейді. Ал енді қазір осы Конституцияға енгізілген үлкен нәрсе. Балалар әке-шесіне қамқорлық жасау керек. Бұл да біздің халқымызда бар, солай емес па? Осыны біз Конституцияға енгізіп отырмыз. Міне осындай нәрселер жаңағы Конституцияда енгізілді. Енді мынау осы енді Конституцияны іске асыратын не нәрсе? Ол жай Конституцияға жазып қойған еш нәрсе болмайды ғой. Жаңа айттым, көп заңдар өзгерістер енгізілді, және мынандай тұжырымдама қабылданды. Ол қоғамда заң мен тәртіп идеологиясын ілгерілету жөніндегі 25-30 жылдарға арналған мемлекеттік тұжырымдама. Осы тұжырымдама тек қана заң мен тәртіп туралы. Басқа әрине мәселе көп қой. Заң мен тәртіп. Оны мынау ішкі істер министрлігіне, яғни полиция органдарына тапсырды. Осы тұжырымдаманы әзірлеу, олар әзірледі. Осыған әрине тек қана полиция емес, барлық органдар кірісіп қолдау жасайды. Соның 4 қағидасы бар мынандай. Біріншісі заң мен тәртіп. Таза Қазақстан, яғни бәріміз қолымыз таза болу керек, арымыз таза болу керек, көшеміз таза болу керек, сөзіміз таза болу керек, боғау сөз айта бермеу керек деген сияқты. Адал азамат, адалдық ол мынау қазіргі жемқорлыққа байланысты, солай ғой. Адал азамат деген үлкен мемлекеттік идеологияға айналды. Әлгі төпеште ұра берсе өзі бір нәрсе шығады. Әзірге жемқорлық өте көп, білесіздер. Бірақ қазір мына әлемдік рейтинг бойынша азайып келатқанын цифрлар көрсетіп жатыр. Сондықтан мына адал халық үніне құлақ асатын мемлекет, мен жаңа айттым, халықтың жағдайын ойлау үшін мемлекеттік органдар, министрліктер, әкімдіктер қабылдау керек. Қазір қарап отырсаңыздар, онлайн режимде мынау өтініш деген бар, тағы бір сондай сайттар бар, платформалар. Біздің өтініштерімізді бір сауатты түрде жазатын болсақ, мемлекеттік органдар, әкімдік болсын, министрлік оған міндетті түрде жауап береді, түсіндіреді, айтады, шара қабылдайды. Бәрі керемет болып кетіп жатыр. Осы сіз бір өтініш айтсаңыз, соның бәрін орындап жатыр деп айта алмаймын. Бірақ оған құралдар жасалды қазір. Мынау құлақ асатын мемлекет деген сол. Қазір енді жаңағы міндетті түрде үлкен жиналыс жасау ол да бар. Қазір мысалы мен айтқым келеді, жақында ғана Түркістан облысының әкімі Көшербаев қой деймін фамилиясы. Сол кісі отыр, қасында Сауран ауданының әкімі отыр, екеуі отыр, халық осылай толып отыр. Бұрын білесіздер, халықты кіргізбей таңдаулы адамдарды кіргізетін кездесуге әкіммен. Олар дайындалған сұрақты қояды, дайындалған жауап, сонымен бәрі керемет деп. Қазір сол тәртіп бұзылып жатыр. Қазір сондай тенденция бізде басталды. Мына Қызылорда облысының әкімі білесіздер, Нәлібаев, қазір міне премьер-министр бірінші орын. Халықпен өте тығыз жұмыс істеді. Мына бизнесмендерді, ана әкімдердің бәрін қырып жойып, халыққа қызмет етіп, қазір Қызылорда облысында үлкен өзгерістер болды, қазір көтеріліп. Сол сияқты Алматы қаласының әкімі қазір дархан сатып алды. Көш аралап жүр, көресіздер ма? Телевизорын көрсетіп жатқан шығар. Бұрын әкімдердің бәрі шіреніп, ана оның алдындағы әкім, мен атын айтпай қойып, кабинетіне шықпайды, елдің тек төбесінен қарап, жаңа менсінбей отыратын. Ол кетті жұмыстан. Дархан сатып алды, галстук тақпайды, кәдімгі жеңіл киім киіп алып, көшелердің бәрін аралап жүр. Міне жаңа әкім.
Жаңа Көшербаев та сол сияқты. Міне осындай әкімдер енді көбейеді деп ойлаймын. Яғни бұл халықпен тікелей араласып жұмыс істейтін әлгі хан сияқты, ханның баласы, ханның қызы сияқты болып шікірейіп жүретін адамдар емес, халықтың арасында жүретін әкімдер керек. Міне осы қазір сондай тенденция басталып жатқаны бізді қуантады. Енді 5 бағыт осы жаңағы тұжырымдамадағы ол заңға бағынатын мінез құлықты қалыптастыру деген, ол туралы мен қазір айтамын. Қауіпсіз және қолайлы өмір ортасын құру, билік органдарының ашықтығын қамтамасыз ету, азаматтық қоғамдастықты дамыту, азаматтық белсенділікті арттыру. Осы 5 қағида, 5-еуі де өте маңызды, біздің өмірімізді жақсартатын, мемлекет пен халықтың арасындағы байланысты жақсартатын және заң мен тәртіпті жақсартатын қағидалар. Соның ішінде қарап отырсаңыздар, осы мынау заңға бағынатын мінез құлық деген сөз шықты. Бізде енді не ғой, әлгі Момышұлының сөзі бар ғой, тәртіпке бағынған ел құл болмайды дейді. Ол шынымен де солай. Біз тәртіпті болатын болсақ, бір-бірімізге құрметпен қарап, осы жан-жағымыздың бәрі мынандай берік бекем болатын болса, біз ешкімге бағынбайтын, тәуелсіз, мықты, жаңағы беделіміз жоғары, рухымыз биік ел боламыз деген сөз ол, сөздің астарында. Сондықтан мынау заңды құрметтейтін, заңды сақтайтын, өз әрекетіне жауап беретін, өзгелердің құқығын қорғайтын адам керек бізге. Сол заңды құрметтеу, мінез құлқы деген сөз. Оның мына 9 айтулы құқық пен міндетінің бірлігі, яғни менің құқығым бар деп айқайлап беремін, өзің міндетіңізді орындап жатсыз ба? Құқық бар, міндет бар. Екеуі параллель жүреді. Солай ғой, міндетті түрде екеуі. Адам құқықтары мен қадір қасиетін құрметтеу, жеке жауапкершілік. Кез келген адам көшеде келіп бара жатыр ма, осы жерде отырсыз ба, көлік айдап бара жатсыз ба, сауда жасап жатсыз ба, жауапкершілік болу керек. Мысалы, тамақ сатып жатсыз ба, ертең ана адам сіздің сатқан тамағыңыздан уланып қырылып қалмай ма, мысалы? Міне жауапкершілік деген сол. Қазір өкінішке орай мына санэпидемия станция деген қайда кеткен білмеймін. Бұрын әрбір сатылатын тамақты байқайтын, контроль жасайтын, солай ғой. Қазір көрінген көшеде көрінген адам кір-кір қолымен ол қолын жуып жатыр ма, жумай жатыр ма, мусордық жәшіктердің қасында, менің үйімнің қасында да бар. Соны қанша жазсақ, ешкім оған әлі әсер ете алмай жатыр. Нан сатып жатады, жеміс-жидек сатып жатады, дәл қасында мусордың жәшіктері тұрады. Ол не деген соң? Жауапкершілік жоқ. Ол үкіметтік органдар да оған талап қоя алмай жатыр. Және соны сатып жатқан адамның өзі соған жауап бермейді. Сатып жерде ақшасын алды, болды. Ертең оның последствиясы қалай болады, оның салдары. Сондықтан жауапкершілік, әділеттілік, зиян келтірмеу ешкімге, қоғамдық тәртіп сақтау. Қоғамдық тәртіп деген қоғамдық орындарда басталады. Автобустарда, білесіздер, өте жақсы Астананың автобустары. Таза, кондиционері бар. Бұрынғымен салыстырып көріңіздерші өздерің. Бәрін хабарлайды, іші тап-таза, уақытымен жүреді. Бірақ халықтың ішіндегі адамдардың мәдениеті онша болып отқан жоқ. Жақында ғана болды. Бір төбелес қырғын, қыз бен үлкен әйел төбелесіп, ана әйелдің бетін жарып жіберіпті, ана қыз төбелескен. Не сұмдық? Қалай болса солай отырып, соткамен айқайлап, бүкіл автобусқа үйінің әңгімесін айтып отыратын адамдар бар. Адам түсінбейді сол. Ана жүргізушінің өзі қазір ол азайды. Соткамен сөйлесу өте мәдениетсіздік көрсетеді. Ол ана қоғамдық орында отырып, айғайлап, жаңағы проблемаларын айтып, мәселелерін шыққаннан кейін сөйлесуге болады. Элементарный соның өзі. Қалай болса солай. Жақында ғана мынандай жағдай болды. Жаңағы мен қоғам тәртіп сақтау деп атап отырмын. Түнде бір самолеттен түстік, келіп қондық. Түнгі 2-нің маңайы енді. Содан самолеттен ол әлі трап берген жоқ. Біздің адамдар дереу орнынан ұшып тұрады, білесіздер ғой. Дереу орнынан сөмкесін алады, бірін-бірін таптап, сол қайда шығады, әлі трап жоқ, шығуға ешкім шақырған жоқ. Не асығыс? Соның кесірінен жаңағы бір әйел, үш әйел, үшеуінің арасында болды. Мына жақта тұрған әйел баса көктеп, ана екі әйелді ысырып алға жылжиын деп жатыр, сөмкесін. Шығайын деп жатыр. Аналар айтады, сіз қайтып шығасыз, мына жақта қанша адам тұр, қоя тұрсаңшы, бірге шығамыз. Sonra да ұрыс арты төбелес болды үш әйелдің арасында.
бүкіл бәріміз айтып, о, мынау ұятқа қорсаңыздар, қайда барасың, не айқай, не орыс төбелес. Стюардессалар айтып отыр. Даже немен самолеттен хабарлады кәдімгі пилоттың өзі. Сол жанжал, сонда ана кісілер тоқтамайды. Сонда міне мәдениет, әйел адамдар, өзіміздің қарындастарымыз. Сонда болмайтын жерде жаңағыдай төбелес. Сыртқа шықты, сыртқа шығып, мына автобусқа мінейін, сорада да айқайласып отыр көшеде, түннің ортасында. Содан енді бәріміз айтты, сауап болды. Анарға кебек милиция алып кетті полиция. Себебі ана стюардессалар хабарлады. Міне көзбен көрген түннің ортасындағы оқиға. Міне әйел азаматтар, міне қоғамдық тәртіпті сақтау деген осы мәдениеттің жоқтығы. Болмайтын жерде барып полицияға түсті. Ол бәленбай штраф төлейді қазір. Міне толеранттық деген нәрсе сол, сабыр сақтау, бір-бірімізге ізгі көзқарас болу, құрмет көрсету, осының бәрі заң талаптарды орындау. Міне осындай нәрселер сол қағидаларда жазылған, осының барлығы біз үшін өте маңызды. Енді сөздің соңында қазір осыған сәйкес біз үлкен Астана қаласы әкімдігінің қолдауымен мынандай әлеуметтік жоба жүргізіп отырмыз. Осы жобаның аясында сіздермен кездесіп отырмыз. Осындай әңгімелерге сіздерді шақырамыз. Бізде студия бар. Соған келіп өздеріңіздің ой пікірлеріңізді айтсаңыздар болады. Жаңағы анкета тараттық қой қыздар, сол анкетаға пікірлеріңіз жазасыздар. Қазір қажет болса интервью беріп, ой пікірлеріңізді айтыңыздар ашық. Содан кейін анау нелер таратып жатырмыз. Әртүрлі түсіндірме сөздер, мына заңды қалай сақтау керек, қандай ережелер өзгеріп жатыр, не болып жатыр, көп жағдайда байқамай қаламыз. Сондықтан біз осындай жоба аясында сіздерді кездесуге шақырамыз. Кез келген уақытта бізбен байланысып, мына осы әлеуметтік жаңағы белсенді ұзақ өмір сүру орталығының басшыларымен сіздермен байланысты боламыз. Біздің студияға келіп те жай бұлай тыңдау емес, үлкен дискуссия жасауға болады. Ой пікірлеріңізді айтыңыздар. Мынау дұрыс болып жатыр, мынау дұрыс болмай жатыр, неге дұрыс болмай жатыр. Яғни азаматтық белсенділік дегеніміз осы. Сіздерді соған шақырамыз. Сіздерден үлкен біз жаңағы не күтеміз, осындай өздеріңіздің ұсыныс пікірлеріңізді. Ол үшін біз социологический исследование дейміз, әлеуметтік зерттеу жүргізіп жатырмыз. Кім не ойлап жатыр, қандай сияқты. Соның барлығы алдағы уақытта осы жаңағы өзгерістерді жасауға, бәріміз бірігіп жасауға, ой, анау болмады, мынау болмады деп елдің бәрін жамандап отыр. Мына балалардың арасындағы тәрбие мысалы. Біз енді бір поколение кетіп баратырмыз, жастарымыз не болып жатыр деген ой болу керек қой. Жастарымыз қалай болып жатыр? Жақсы жастар бар, олимпиададан орын алып жатырмыз, спорттан орын алып, жаман емес. Димашымыз ән шырқап жатыр, Дастан Сәтбаев анау әлемді мойындатып жатыр, Челсиде бар. Солай ғой. Басқа да біздің мықтыларымыз шығып жатыр. Олимпиададан, робототехникадан керемет орын алып жатыр. Математикадан, биологиядан балаларымыз мықты бар. Небір университеттерге түсіп жатырмыз. Әлемнің университеттері біздің балдарды шақырып жатыр, мына қазақтың балдары мықты екен деп. Именно қазақтың балдары. Бірақ бір топ бар балалардың көшеде қалай болса солай жұмысы жоқтық, тамағы тоқтық, көйлегі көктік, аздырар адам баласын дейді. Сөйтіп жүрген, сандалып жүрген, бірін боқтап, төбелесіп, буллинг жасап, неше түрлі ұрлық, қарлық жасап жүрген, үлкендерді құрметтемейтін, қалай болса солай бетіңе бажырайып қарап, шаруаң болмасын деп сөйлейтін балаларымыз да бар. Солай емес па? Мектептің мұғалімдері өте қатты қиналып жатыр. Ата-аналар қолдау жасамайды мұғалімдерге. Менің балама неге өйдедің, тек әңгіменің бәрі сол. Одан да ол баланы бірлесіп тәрбиелеуге ата-аналар үлес қосу керек. Тек қана мұғалім айлық алып отыр, солар қайда қарап отыр деген позиция дұрыс емес. Бала сіздің балаңыз, мұғалімнің баласы емес. Сондықтан осындай әңгімені айтпай, керісінше мектепке барып, қолымыз бос адамдар бар. Қандай көмек керек, осындай жаңағы қолғабыс тигізіп мұғалімдер қолдау. Біздің баламыз жақсы болып шығады ертеңінде. Неге балалардың бәрі боғауыз сөз сөйлейді? Орысша кәдімгі ана көрші елден жұққан жаман сөздің барлығы 90% орыс тілінде ғой, боғауыздың бәрі. Мен өзім адам жаным шошиды. Көшеде аулада жүрген балдардың бәрі мынандай балдарға дейін бір-бірін қалай болса боғауыз сөз айтады. Біз қайда қарап отырмыз? Әркім өзінің баласына еге болса, ананың дұрыс емес екендігін айтып отырса, міне сол тәртіп деген сол, заң деген сол, тәрбие деген сөз. Ал енді ол ертең бала бір нәрсе ұрынса, не деген сұмдық, мынау өйтті, бейтті деп қырылысып бір-бірімізбен сөйтіп шығамыз. Ал оның профилактикасы алдын ала тәрбиелі балаға, дұрыс балаға ешкім тиіспейді. Өзің шөлімен жүрсе,
заңды білсе, тәртіпті сақтаса, ешкімге буллинг жасамаса, жаңағы лудоманияға бармаса, нашақорлыққа бармаса. Біз анау Евразия университетінің, Тұран университетінің студенттерімен кездесіп, көп түсіндірме жұмысын жүргіздік былтыр осы жобаның аясында. Сонда жас балалар, әсіресе ауылдан келген бірінші, екінші курстың балдары көп мына закладчик дегенге түсіп қалады екен. Ол не? Жаңа наркотик тарататындар, ананы алдап солып, давай мен саған 20 мың берем, ананы анарға апарып тастап қой дейді. Ана бала қиналып тұрған, қайдан білсін не екенін, сауаты жоқ, алдауға түсіп қалады, апарып қойғаны полиция ұстап алады. Мынау жұмсаған адамға дым болмайды, ол еш уақыт ұсталмайды. Ана жап-жас балдар ұсталып, сотталып кетіп жатыр. Біздің балаларымыз обал. Міне осындай нәрселерден аулақ болып жүргені, кішкентай ақшаға қиналғаннан, соған қызығып, содан бір ақша жасайым деп, ол не екенін оны түсіну керек қой. Сондықтан осындай мәселелерде керек. Бір жағынан тәрбие керек, бір жағынан мәдениет керек, бір жағынан заңды білу керек, бір жағынан жауапкершілік керек, бір жағынан сауаттылық керек. Осындай нәрселер бізде болатын болса, бәрі дұрыс болар еді. Енді осымен аяқтаймын. Тыңдағандарыңызға үлкен алғысымды білдіремін. Сұрақтарыңыз болса, шамамыз келгенше жауап беруге әзірміз. Енді 23 күні референдум болады, әркім өзі біледі, қалай жауап бересіздер, қалай сайлауға қатысу. Ол мына сайлауда өзі партияларға біз дауыс береміз, білесіздер ғой, жеке депутаттарға емес. Ол партиялар өздері сол іштерінен білетін адамдарды сол парламентке, құрылтайға ұсынатын болады. Ол енді олардың ар, ұят, намысының шаруасы солай ғой. Партиялар қазір айтып жатыр ғой, өйтеміз, бүйтеміз. Оны ертең өмір көрсетеді. Жақсы адамдарды таңдап алып, құрылтайға ұсынатын болса, әрине бәрімізге де жақсы болады. Күтеміз, сенеміз, үміт етеміз. Солай ғой енді. Жақсы, рахмет. Сұрақтарыңыз болса, сұраңыздар. Рахмет.